Президенттің кезектен тыс сайлауынан әлемнің түкпір-түкпірінде жүрген отандастарымыз да қалыс қалмады. Жапония мен Корея республикасындағы қазақстандықтар бүгін дауыс беру құқығын алғашқылардың бірі болып пайдаланды. Ондағы сайлау учаскелері жергілікті уақыт бойынша сағат 7:00-де ашылды. Токио қаласындағы нөмірі 261-ші сайлау учаскесінде дауыс беруге келген алғашқы қазақстандық кәсіпкер Сырымбек Тау болып шықты. Ол жырақта жүргеніне қарамастан сайлауға қатысу әрбір азаматтың борышы. Мемлекет алдындағы парыз екенін айтып дауыс беруге ерте келгенін жеткізді. Бүгін Токиоға келіп, Токиода дауыс беру бұйырған екен. Елшіліктің қызметкерлерін алғысымды айтамын. Біздің жолымыздан қалдырмай, сайлауды бізге бергізіп, шығарып салғанына. Енді барша қазақстандықтарды осы сайлауға белсенді қатысып, өзінің азаматтық борышын өтесе деймін. Вена қаласында орналасқан нөмірі 240-шы сайлау учаскесінде таңнан бері жерлестеріміз келіп дауыс берді. Алғашқы бюллетенді алып, өз таңдауын жасаған отандасымыз Муслим Исаев. Ол Вена экономикалық университетінің студенті. Сондай-ақ Бухаресттегі Қазақстан елшілігі де онда оқып жатқан студенттер көптеп келіп дауыс берді. Ал Қытайда еңбек етіп жатқан қазақстандықтар сайлау учаскесінде белсенділіктерін танытты. Жалпы еліміздің сыртқы істер министрлігінің мәліметінше, сайлау учаскелері Қазақстан елшілігі бар 23 мемлекетте орналасқан. Ең соңғы жабылатын сайлау учаскелері ақыштың Сан-Франциско қаласында және Канадада. Қазақстанмен 14 сағат айырмашылық болғандықтан онда дауыс беру енді ғана басталады. По состоянию на 19:00 19:00-дегі жағдай бойынша Сеул, Токио, Пекин, Сингапур, Куала-Лумпур, Улан-Батыр, Гонконг, Шанхай, Бангкок және Жакартадағы сайлау учаскелерінің жұмысы аяқталды. Әзірге 7400-ге жуық Қазақстан азаматы өз дауысын беріп үлгерді.